Медеу аудандағы тұрғын үй кешендерінің бірінде ашылған аумағы 900 шаршы метрді құрайтын бұл балабақша 60 бүлдіршінге арналған. Жеке кәсіпкер бөбек жайды ашу үшін 242 миллион тенге өз қаржысын қойып, 20 жаңа жұмыс орнын ашыпты. Көпқабатты тұрғын үйлер арасынан ашылған бақшаға сұраныс та өте жоғары. Мұнда қазірдің өзінде 3 топ жасақталған. Су жаңа бөбек жайға келуші бүлдіршіндер уақыттарын қызықты өткізетіндіктерін баяндады. Ну, я недавно прилетела со Астаны. Моя Ташка была космонавт. Играю куклы, играю хамелеоны. Магазин. Собираю пазлы. Балаларға шетелден оқып келген тәлімгерлер дәріс береді. Бір бала үшін айлық төлем 100 мың теңгеден басталады. Есесіне ата-аналар бүлдіршіндер үшін алаңдамай, олардың әрбір іс-қимылын орнатылған бақылау жүйесі арқылы ғаламтордан қадағалай алады. Әзірге тек орыс тілінде жұмыс жасайтын балабақша алдағы уақытта қазақ тобында құрмақ. Біз Ресейдің Baby Club франшизасы бойынша жұмыс істейміз. Балаларды тәрбиелейтін мамандарымыз Ресейден оқып келген. Бірақ сабақтарды Қазақстанның оқу бағдарламасына лайықтадық. Бір маманды жұмысқа қабылдау үшін 3 сатылы іріктеуден өткізіп, 100 үміткердің ішінен біреуін таңдадық. Кәсіпкерлер қаржысына ашылған екінші балабақша 40 балаға арналған. 574 шаршы метр аумақты құрайтын зәулім коттеджді жалға алып, бөбек жайға айналдырған кәсіпкер 8 миллион теңге инвестиция салыпты. Балабақшаға әр атана ай сайын 75 мың теңге жұмсайды. Аудан басшысы өз кезегінде бұл бөбек жайға балапан бағдарламасымен қолдау көрсететінін жеткізді. Балғындардың жан-жақты дамуына мүмкіндік беретін орталықта әртүрлі үйірмелер бар. Мен бақшаны ашқан кезде балалардың қызықты іспен айналысқанын қаладым. Олар тек мектепке дейінгі даярлықтан өтпей, хореография, балет және ән сабақтарынан дәріс алып, тайквондоға қатысса дедім. Сондықтан осы бағыттарда оқу үйретуді бастадық. Жалпы сабақтар қазақ және орыс тілдерінде өтеді. Сондай-ақ балаларға қосымша ағылшын тілінде үйретудеміз. Биыл Медеу ауданында мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында бір мектеп пен екі балабақша салынды. Ал кәсіпкерлердің қолдауымен коттедждерден 20 жекеменшік балабақша ашылыпты. Осылайша аталмыш аудан мектепке дейінгі оқыту мекемелерін ашуды жоспарлы түрде орындауда алдына жан салмай қалада көш бастап тұр. Бүгінге осы екі балабақшамен қосқанда 20 осы коттедждерде жекеменшік балабақшалар аштық. 1 миллиард 180 миллион инвестиция тартылды осы 20 балабақша ашылды. Және 1000 балаға дейін біз қамтамасыз еттік, және 150 жұмыс орны ашылды. Балабақша жетіспеушілігі бүгінде елімізде өткір мәселелердің бірі. Медеу ауданында қазір 2032 бала кезекте тұр. Сондықтан ауданның атқамінерлері балабақша тапшылығын жою мақсатындағы жұмыстарды әрмен қарай жалғастырып, жыл соңына дейін тағы жоспардан тыс 3 жекеменшік бөбек жай ашпақ ниетте. Кәсіпкерлердің қолдауымен бақшалар санын көбейту, кезекте тұрған балалар санын 23% азайтуға септесті. Айдана Мейрамбайқызы, Мұрат Тайжанов, Алматы телеарнасы.